Сәлеметсіздерме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сызықтық программалау есебінің қосалқы есебі. Сызықтық бағдарламалау есебінің әрбір есебіне оның қосалқы немесе түйіндес деп аталатын басқа бір сызықтық бағдарламалау есебі сәйкес келеді. Құрылған сызықтық бағдарламалау есебін қосалқы сызықтық бағдарламалау есептері деп те атайды. Осы есептің алғашқы бастапқы немесе тура есеп болып есептелінеді. Сызықтық бағдарламалау есептерінің бастапқы және қосалқы есептерінің негізгі байланысы олардың бірінің шешімі екіншісінің шешімімен анықталады. Төменде сызықтық бағдарламалау есебінің жалпы есебі көрсетілген. Бірінші бұл мақсаттық функция, екінші сызықтық теңсіздіктер жүйесі және үшінші теріс болмау шарты. Енді бұл есепті шешу үшін біз анықтаманы пайдаланатын боламыз. Мақсаттық функцияның минималды мәнін іздейтін. Бұл жағдайда f тең бос мүшелерге теңесіп тұр және оның минималдық мәнін іздейтін боламыз. Теңсіздіктер жүйесіне келетін болсақ, біздегі мына бағаналар жолға айналады. Және үшінші теріс болмау шарты. Енді мысал ретінде келесі есепті қарастырып өтейік. Мысалы, мынандай сызықтық программалау есебі берілген. Бұл екі теңсіздіктен тұрады. Мақсаттық функциясы f тең 2x1 қосылған 7x2 функция максималды болады. Және үшінші теріс болмау шарты. Енді шешіміне келетін болсақ, мақсаттық функция бізде 14y1 қосылған 8y2 болады. Теңсіздіктер 2 және теріс болмау шарты. Енді бұл есепті Excel программасында есептеп шығаруға болады. Бұл үшін мен бұл есепті дайындап қойдым сіздердің алдарыңызға. Енді бұл есепті шешу үшін біз функцияны пайдаланамыз. Ол үшін функция шеберін шақырамыз. Бұл категорияның ішінен ссылки және массиві таңдаймыз да, ал функцияның өзі трансп деген функцияны таңдайтын боламыз. Трансп деген функция бұл жаңағы ячейкалардың диапазонын тігінен келтірілгенді көлденеңге аударады. Окей, екінші қадамға көшеміз. Бұл жерде біз массивті анықтау керекпіз. Так. Массив A2 C4 тең. Так. Келесі Excel'ге қайтып келемізде жауабы бар орынды көрсетеміз. Бұл бізде матрица 3-те 3 болып шығады. Содан кейін F2 батырмасын басамыз. Содан кейін Shift, Ctrl, Enter батырмаларын басатын боламыз. Сонымен есебіміз шықты. 2 теңдеу минус 2 y1 қосылған y2 үлкен немесе тең 2-ден 3y1 қосылған y2 үлкен немесе тең 7-ден және мақсаттық функциямыз біздің 14y1 қосылған 8y2 болып табылады. Осы видео сабақта мен өзімнің авторлық оқулығымды пайдаландым. Назарларыңызға рахмет.